білесіздер, әлемде еңбекқор халықтар ішінде қайсысы аталасыздар? Қытай, ең бірінші кезекте әлем мойындаған ол Қытайдан еңбекқор. Соның жұмысының нәтижесі айнасы, яғни Қытайдың дамыған қалаларын, дамыған елді мекендердің, дамыған ауылдарында соның айнасы екенін көріп тұрады. Қытайдың дамыған. Енді қараңыздар, Әл-Фараби, Исаак Ньютон, немесе Альберт Эйнштейн сияқтаған ғалымдардың еңбегі олардың тек кәсіби қызметін ғана емес, сонымен қатар олардың ойлау жүйесін, ізденісін, адамдыққа деген ұмтылысын көрсетеді. Олардың еңбегі, олардың болмысының айнасын қалыптастырады. Ал енді құрметті тыңдаушылар, осының ішінде бізге жалпы әлемде 70-те тізгін келген. Қайда туылған дүниеге? Отырар қаласында бұрын Тарап деп аталған Отырар қаласы сол жер. Намазда сіздің арамызда жалғастырады, аяғын күшейді. Жомарт болды. Аяғын сізге 2 мал, кәметі сізге 2 тапсырмасы. Айтсам саңды, бәлекеті саңды. Әлісі ерасың. Биотикалық жер жайы жауын шашын топақ, қағана температура, ол су мөлшері. Биотикалық жыртқышта қойып тізбегі, өсімдіктердің мәселесігі, санауқылақтар мен бактериялардың экожүйеге әсері. Бәрекелді болушылар, үй тапсырманы орындаған бәрі қолды ішкен үй тапсырмасы. Әміне орындатылды, әміне орындамақты, айбар орындамақты, садуар, сіздің орындатылды, 4 білім алушы орындатылды, қалған бәрін орындатылды. Енді 2 балдан беріліп жатыр. Неліктен 2 бал беріліп жатыр? Үй тапсырмасы. Жіктер екіге жіктеп бөлеміз, әлеуеттіктің биотикалық жаңағы әлемін бөлеміз. Бәрекелді, енді құрметті болса келесі біздердің санағымызға жүргеніміз, ол үшін мұқтақтарымызда суретіне қарап, қандай болуымызды қараңызды Жануарлардың өсімдікті көрсетті. Енді осы ғана ойланып көрмеңіз көрмеңіз. Бәрін тұрағасын көресіз. Ойланыңызшы, өңдегі айналып өзіне ойланып ой салып. Оқушылар. Өз ойыңызды. Өсімдіктерге мән беріңіздерші, мына жерде өсімдіктер қандай өсімдіктер оқыды? Ойланыңыздаршы. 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 Енді қазір тақырыпқа қойғаныңызда екеуінде табиғи және жасанды еңбек. Көрдіңіздер ме? Суретті жасанды болып, жасанды қайсысы болды? Гүл бақшасы болды, гүл бақшасы, гүл алтауы болды. Ал жаңағы тіл көріп жануарларды, олар табиғи тіл жағында базысы Сапарқұл әуез 2 бал, Бақтиярұлы 2 бал, Темірхан 2 бал, Аралбай 2 бал, Садуа орындамашы. Елордасы Астана қаласына көшкенде, Астана қаласының Целиноград қаласы Ақмола өзгертілді. Сонда көшіп барып, кейіннен кейін 97 жылы Астана атауы берілген кезде, сол кезде президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Астана қаласының жан-жағында топтай бос кез болғандықтан жазық дала болғандықтан ол жерде жасыл белдеуге айналып жүрген ол кісі басты назарға алып шешім қабылдады. Неге ішіп алдың маған?
Енді жалпы 3 балл дегенде сол 3 сұрақ. Аха, 3 сұрақ. Сода біз неге жауап бердік? Кәдімгі екінші анықтап, жасақ екінші анықтап, кәдімгі деген жасақ екіншіні салыстырдық. Енді Ол өзі адамның өзі сұрауы. Аха. Жасанды көбей, ерілдік, аквариум, күріш, жалқабы, жылыжай, жима шаруашылығы жүрді. Жылыжай, жасанды жүйе, орман, егіндік, құс алқалы, батпақ ферма. Табиғи экожүйелер адамның көмегінсіз тұрақты сақталады. Ақиқат. Жасанды экожүйелер көріктік байланыстар табиғи экожүйелерге қарағанда әлдеқайда күрделі жалған. Қабылдаймыз. Бұға дейін нені білетін едіңіздер халыққа дейін? Нені білетін едіңіздер? Нені білетін едіңіздер? Экожүйелер жасанды мен табиғи және жасанды Білетіндеріңіз бұға дейін сабаққа дейін. Экожүйені ғана білетін едіңіздер, иә? Енді нені білдіңіздер? табиғи мен жасанды Қазір осы браво. жасанды мен табиғи айырмашылығы. Айырмашылығын білдіңіздер, иә? Енді білгілеріңіз келеді. Нені білгілеріңіз келеді? Нені білгілеріңіз келеді? Осы тақырыпқа байланысты, иә? Осы тақырыпқа байланысты. Бекбұрсын 5 балл, Алинұр 4 балл, Серік 7 балл, Серікбай 7 балл, Жомартқызы 7 балл, Әбілсін 7 балл, Жолаш 4 балл, Сатарқұл 5 балл, Әуез 7 балл, Аралбай Кәмилә 7 балл, Айтжан Сандар 6 балл, Бақтиярұлы 7 балл, Теміртау Роман 7 балл, Аралбай Нұрислам 6 балл, Рахым Әлижан 6 балл, Садуа 5 балл, Қайырболат 7 балл.